Алтындай бағалы болыңыздар, құндыздай жағалы болыңыздар, күмістен тағалы болыңыздар, өркендеген ұрпақтарыңыздың үзілмес сабағы болыңыздар. Жүректі туған ұлдарыңыздың ақылшы жарағы болыңыздар, ай жүзді әппақ қыздарыңыздың сом алтын тарағы болыңыздар. Қайда жүрсең де, жүрсеңіздер де жолдарыңыз болсын, үйлеріңізге қызыр қонсын, дәулетке дәулет қосылып, көңілдеріңіз асып толсын. Жүдемей жүзге жетіңіздер, өмірден армансыз өтіңіздер деп. Бүгінгі отау құрғандарыңызға 50 жыл толып, алтын той жасап жатқандарыңыз құтты болсын. Өсіріп жатқан ұл қыздарыңыздың рахатын көріп, немере шөберелеріңіздің ортасында шат шадыман өмір сүре беріңіздер. Мынау 50 жыл дегеніміз бұл жарты ғасыр. Жарты ғасыр бір шаңырақ астында өмір сүріп, ұрыспай, таласпай, сіз біздесіп сыйласып келген адам, олар бір-бірін ыммен түсінетін адамдар. Енді қалған өмірлеріңізде бір-бірлеріңізге ымдамай-ақ түсінеді деген ойдамын. Осындай әдемі қалыптарыңызда әдемі қартаюды Алла нәсіп етсін сіздерге.